Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін Жетісуға жетіп, Талдықорғанға табан тіредік. Қажымұқан Палуанның кинодағы рөлін сомдаушы, Тақиялы періштедегі тайлақтан танымал тұлғаға айналған Әлімғазы Райымбеков атамызбен танысатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Топырағында талай тектінің кіндік қаны тамған Талдықорған, тұлмасын тұлғаға айналдырған үлкен мектеп. Осы өңірдің, жалпы өңірдің қариясына айналған Әлімғазы атамызға хабарласып, шаңырағына жол тарттық. Қоңыр үнді, тік сөзді ақсақал, ол қыздары қызметте немелелері оқуда екенін ескертті. Дегенмен атадан ақыл, кейінге нақыл алайық, тарихты парақтап, әсерлі әңгімесін тыңдайық деп босағасын аттадық. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ата, қалайсыздар? Аллаһ деп. Біздің асларына телеарнасы берекелі шаңырақ деген бағдарламамен үйлеріңізге келіп қалдық. Сіздермен танысайық деп. Аман сау ба? Бәрекелді. Шүкір Аллаға, жақсы амансыз. Өздеріңіз. Шайымды қойып жүр балаларың, мен біраз әңгімелесем балаларың. Бәрекелді. Ал жоғарылатыңдар, отырыңдар. Бәрекелді. Иә, бісміллә. Балам, келген шаруаңды айтып отыр. Не шаруаңмен жүрсің, қалай жүрсің? Асларына, телеарнасын білесіз ғой ата. Иә. Осы берекелі шаңырақ бағдарламасында елдің алдында жүрген, көз алдында тұлғасына айналған кісілердің шаңырағына барып, сондай бір отбасын халықпен таныстырамыз ата. Сол үшін де сіздің шаңырағыңызды көрсетейік деп келіп отырмыз ғой. Рахмет, рахмет, рахмет. Келген қадамдарыңа Алланың нұры жаусын. Амин. Рахмет келгендеріңе. Бұл асырларына, жақсарына өзі. Елдің халықтың бәрі сүйіп, тыңдайды, көреді. Ислам діліне қанық, сондай арна. Біз енді дәл қазір осы шаңырақтың берекесіне көп көңіл бөліп жатырмыз. Кейбір енді жастардың шаңырағы шайқалып дегендей, өзіңіздің елдің ағасына айналған кісілер сол жастарға бір үлгі өнегесін айтса, сіздердің шаңырақтарыңыз сияқты жастардың шаңырағы берекелі болса деген ниет қой енді ата. Сіздің отбасыңыз қалай құрылды, осы жердің тумасыздар ма? Мен өзім Еңбекшіқазақ, Көксоғыздан Еңбекшіқазақтан ауылданмын. Жолдасым мынау Антон Серкеш дейді, сол жақты мына Шұбарағаш жайлаудың қызы. Мен әскерден келгеннен кейін органда істедім. Украинада служить еттім 3 жыл. Сол келіп, сон кейін Аманжол Әбдірахманов деген азамат бастығымыз бар еді, шақырып алып айтты. Мынау Қасен Қасым жомарттың бұрылды төбеден көшіп келген жарты жүгі халық қапты. Соны барып алып келу керек деді, жарайды деп. Сол кісімен Жыланды деген ауылға бардық. Әңгімеден әңгіме шығып, әскерден қашан келдің. Үйлендің бе, семьяң қанша семьяң бар, әкешең бар ма дегендей сөздер қозғалып, үйленгем жоқ. Үйленейін деп жүрмін, әскерден жаңа келдім, әкем бар, шешем бар деп айтып, ой, онда жақсы болды, біздің бір ағыны қатты деген жерде қызымыз бар еді, әпкеміз бар еді, сол кісілерді көрмеген бір он шақты жыл болды. Әмбе, сіз қызын көріп, қайтсаңыз қалай болады деді. Ой, жарайды онда, дұрыс деп.
Сол Ағынығаттыққа бардық. Ағынығаттыққа барып, сол жерде мен өзім ерте тұрам, Торғаймен бірге. Енді біз Отан соғысында ерте тұрып үйренген азаматтарымыз ғой. Ерте тұрып далаға шықсам, мынау Гүлжауар менен бұрын тұрып сиыр сауып жүр екен. Сонымен айттым, ойладым, мынау нағыз ер азаматқа жұбай болатын азаматшы екен, еңбекқор екен, не болса болсын осы қыздан айырылмауым керек деп өзім өзім серт беріп, туған туысқандарын шақырып сол жерде тойын жасап, некесін қиып, қызын берді. Ол кезде қыз жақта неке қиыламасын ба? Аха. Енді діни адамдар ғой. Жалпы біздің қазақтың дәстүрінде қыз жақта қиылады неке? Иә, қыз жақта. Бұл жерде атам некесін қиып, мәшинеге жүгін салып, соңын көпір бар еді. Көпірдің аузына келгенде бала түстеді, мен түстім. Ал балам деді, жолың болсын деді. Көпірді өткенше қызыңды алайын, көпірден өткен қызыңды ұрайын деп жүрме деп сөйдеді. Ойбай, ойбай, ойында келіңізде. Ойбай, айтпайым, айтпайым дедім. Мінекей Құдайға тәуба, мінекей 58 жыл болды. Яғни 58 жыл бұрын естедік қой. 58 жыл болды. Өзіңіз қанша жаста келдіңіз ата? Өзім 82-демін. Жолдасым 80-ге келді. 37 жыл болды. Кино әлеміне қанша ғұмыр арнадыңыз, қанша киноға түстіңіз? Балам, киноға барайды барам жоқ қой. Сол қазақша күрестің арқасында, Темірлан ауылында, сол 16 команданың ішінде ауыр салмақтан жүлделі орын алдым. Қазақша күресті мастер орындап, сол жерде. Сон елге келдім, елге келсем, Егінбай Жылқайдар деген бастығым шақырып жатыр дейді. Барсам, не білдіріп жүрсің дейді. Мен айтам, іштеңге білдірген жоқпын, Темірланнан жаңа келдім, оңтүстік Қазақстан. Білдірмесең мына қағазды сені іздеп жүр ғой дейді. Өң алғаныға. Мә деп берді. Алып оқысам, орыс тексті орысша жазыпты. Киногруппа «Крылья песни» в роли Қажымұқана на кинопробу просим приехать на 3 дня деп. Ой, отағасы, мен барам ғой бұл. Дүние жүзіне қазақ танысқан азамат бұл. 100 жылда бір туатын ағамыз бұл. Барам деймін мен. Киноға түсілем ба, түсілмеймін ба, ойда жоқ. Онда барды, кет деді. Содан Алматыға барып, екінші қабат деген көтерілдім. Маңдайшасында киногруппа «Крылья песни» деп жазылып тұр екен. Есікті қағып едім, Маржанның келіншегінің дауысы шықты. Кіріңіз деген. Кіріп барып едім, ана келіншек басымнан аяғыма, аяғымнан басыма қарап, айқай салды. Азик, азик деп. Артыма қарасам, азигі тұр. Ол біреу байқалып, Маркес Ақберке, от Қажымұқан бір шоу. Ол біз құсап отыр, бүйтеді қолына. Елубайға көзіне жас алды, мен кіріп барғанда. Ой, Қажымұқан қайда жүрсін деп. Бастам, деді, несі. Сөйтіп сондайды. Тек рөлде ғана емес, сізге Қажымұқан деп ат беріп қойды ғой. Иә. Елубайға айтты оны да. Иә. Шәкен Аймақпен содан кейін жұмыс басталды ғой. Одан кейін Абдулла шақырды. Одан кейін Жәрдем деген жігіт, ол жастың сценарий, геологтар туралы. Сол, оны Ақшиде түсірдік. Содан келіп, мен берген ақшасын алып, үйге қайтайын деп студияға келсем. Шәкенаға дәлізінің басында тұр екен, бергел деді. Бардым. Кабинетіне кір деді, кірдім, отыр деді, отырдым. Мінекей бүгін сценарийді жазып, бітірдік. Соңғы нүктесін қойдық. Тақиял періште, музыкальный комедия, басты рөлді ойнайсын. Ойығы мен әртіс емеспін, қалай басты рөлді ойнайсын. Ертең ұят болады ойық. Сізді ұятқа қалдырым ғой деймін. Әй, онда зеншар оң жоқ. Естідің бе? Естідім. Давай, кабинеттен шық. Бірақ сағат ертең онда қалмай павильонға келесін. Жарайды. Мінекей 48 жыл болды, 49-ға кетті.
Ел келмеді. Осы уақытқа дейін, ой, киноңды көрдік, сүйттік, бүйттік деп жатады. Халық риза. Осы қос киноңыз бір сізді тұлғаға айналдырған, бір елдің аузында мәңгі қалып қойған бір керемет. Дұрыс айтасыз. Екі кино болды ғой. Ғұмырлы кино болды. Енді одан бөлек түскен киноларыңыз бар ма? Енді мынау Әбдіжамал Нұрпейісовтің Қан мен теріне түстім, Долана деген фильмге түстім. Ой, ұзын саны сол 14-13 фильм ғой. 11-ші желтоқсанда барып, алғыс хат Алтын қор деген алып келдім, мені әлі тұр. Бәрекелді, көрейік тұр. Көрейік. Мінекі мадақты кім жек көреді дейсің? Мінекі кино саласындағы алған алғыс хатым мынау 11-ші желтоқсанда шақырып, осы алғыс хатты беріп, Алтын қор деген. Содан мынадар енді бәрі жаңа айттым ғой. Нұрсұлтан інімнің берген алғыс хаты мінекі. Осы кино саласындағы еңбегім үшін. Бәрекелді. Бергені және үлгілі семья отбасы дегендегі. Мына болса облыстық Батагөйлер өтті, сол Батагөйде бата бергенім, соған түсірген суреттері. Мына желтоқсан 10 күні осы үйді бергендегі. Үйді сыйлады ғой. Үйді сыйлап қолына. Өз қолыммен бергені. Мынау енді Аңсар Мұсаханов деген інім мерейлі отбасының дипломы 2-ші дәрежелі. Көксу ауданын арқылы келіп қатысқан, мына телевизор екеуін осыны бергені. Мынау енді осы жақында Жансүгіров атындағы университетте жас журналистермен кездесу болды. Сонда бір қарында Гүлнар деген қызым осы өлеңін жазып алып келген екен, соны сыйлап берді мінекі. Бәрекелді. Бәрекелді. Мына мысалы 25 жылдыққа берді мынаны. Тәуелсіздігім 25 жылдығы ғана. Мына Отан соғысының 70 жылдығына берді, тылда жұмыс дегеніме. Енді мынау тіл. Таза тіл, мінекей тіл. Мынау Көксу ауданы үкі құрметті азамат. Мынау Алматы облысының құрметті азаматы. Ал әке, шай қайнап тұр. Жүріңіздер шай ішу көп. Шайды қайнаттық. Ал жүріңдер шайға барайық. Рахмет. Алла көрсе шай ішейік. Әбілғазы Райымқұлов өзі арнайы актерлік кәсіби білім алмағанына қарамастан, 10-нан астам фильмдерге түсіп үлгерген, әрине олардың көбі эпизодтық рөлдер болған, соның ішінде ол кісі Шәкен Айманов, Абдулла Қарсақбаев сияқты белгілі біздің қазақ халқының режиссерларының фильмдерінде түссе, сонымен қатар ол кісі түрік мемлекетінің мысалы «Жұлдыздар ешқашан сөнбейді» деген фильмде де эпизодтық рөлді ойнаған болатын. Жалпы «Тақиялы періште» фильмі осыдан жарты ғасыр жыл бұрын түсірілгеніне қарамастан, бүгінге дейін өте бір сондай халықтың сүйіп көретін туындыларының бірі. Оның әрине бірінші себебі ол біздің Шәкен Аймановтың режиссер ретінде кәсібилігі мен шеберлігінде болса, екіншіден әрине ол сол таңдалған актерлардың, оның ішінде Әбілғазы ағаның өз кейіпкерінің болмысына ене біліп, соны шынайы көрсете білуінде деп ойлаймын. «Тақиялы періште» фильмі Тайлақтың рөлі әлі де елдің сүйіп әрі іздеп көретін дүниесі. Тіпті қай заманға болсын лайықты, жастардың да талғамына сай, комедиялық әрі көрнекті туынды. Алла тағалаға шүкір,
міне мәдениет десе мәдениет, спорт десе спортқа еңбек сіңіріп, бүгінгі жақсы күндерге жеттіңіз ғой, Аллаға шүкір. Енді мына дастарханның басында шай үстінде отбасыңызға оралайықшы. Қанша ұл қыз тәрбиелеп, қанша немере шөбере көрдіңіз? Алла берген 10 бала бар. 5 қыз, 5 ұл. Екеуміздің қосылғанымызға мінекей енді балалар дайындалып жатыр. Осы 18-ші жылы Гауһар тойын жасасақ деген балалардың ойы бар. Оған біз де қосылып отырмыз. Енді балалар ешқайсы ауыртпалық салған жоқ. Құдайға тауба, бәрі қызметте жұмыс істеп жатыр. Келіндер, 5 келін, 5 күйеу бала бар. Құдайға тауба, Аллаға мыңда бір рахмет. Ешқайсына шай деп ыдыс-аяқ сылдырлаған естігеніміз жоқ. Рахмет. Сөйтіп өмір сүріп жатырмыз. 21 немерем бар, Алла берген. 13 шөберем бар. Бәрі Құдайға тауба аман есен. Алланың арқасында жүріп жатқан жайдары бар. Мынау 21-ші немереме бір 40-нан шығарды жақында. Мына Важес Тілек деген атты қойды. Соны молда шақырып, азан айтқызып, атын қойдық. Құдайға тауба, Алланың арқасында аяқ қолымыз сау. Құдайға шүкір. Шақырған жерге барып тұрым. Мектеп болсын, университет болсын. Тақиялы ақсақалға айналдыңыз ғой қазір. Рахмет. Жүрген жеріңізде сол жастармен кездескенде не тәлім тәрбие айтасыз? Не тәрбиелі сөз айтасыз? Қандай болуға үгіттейсіз? Тәрбиелі болғанда қазіргі заманда мынау әке шешесі кредит алып той жасап жатыр. Бірақ еңбектерін ақтамай, бір жылдан кейін бе, бір айдан кейін бе, мінезіміз ұқсаңыз жараспайдық деп ажырасып жатады. Сон кейін балаларға айтам, ол кредитті кім төлейді? Сендер ажырап кеттіңдер. Ана әке шешең төлейді. Одарың болмайды ғой енді. Таңдап алдың, сүйдің. Енді біз құсы 58 жыл неге өмір сүрмейсіңдер. Сонан кейін мынау компьютер қарама демеймін, бірақ уақытысымен қарау керек, режиммен қарау керек. Тіл байлығын жоғалтама деп қорқамын өз басым. Кітап оқыңдар деп өсиет айтамын. Сосын кейін мынау жаман әдеттерден аулақ болыңдар. Шылымнан, нашақорлықтан, арақтан аулақ болыңдар алтындарым. Адам болам десең. Елу елдің қатарына қосыламыз дедік, қосылдық. Енді 30 елдің қатарына қосыламыз дейді. Ол үшін не керек? Ол үшін білім керек, оқу керек. Білімнің бәрі кітапта. Қазақтың терең білу керек қой. Терең бойына сіңіріп, аталық сөздерді біліп, аталарымыз айтады, 90 ауыз сөздің тобықта түйіні бар дейді. Соны ескермейді. Сөзді таластырады, сөздің мағынасын түсінбейді. Әншілерімізге де риза емеспін. Бір сөзін қайталай береді, қайталайды. Мағына жоқ, мән жоқ, үлгі алатын, өнеге алатын жоқ. Сіздің шаңырағыңызға келген себебімізді сол ғой, өзге шаңыраққа бір үлгі болатын сөз алып кетсек, бата алып кетсек, енді ақсақал ғой деп алдыңызға келдік. Енді салмақты сөз болса, ерде ардақты болады ғой. Ардақты ақсақалға айналдыңыз деп есептейміз, ата рахмет. Бәлкім осындай бір тұлғалы ер болуыңызға әйелдің де септігі тиетін шығар, ә? Жарыңызды. Ол көп қой, көп. Думалақ не? Қызай деген, мұрын деген апаларымыз. Аналарымыз өтті. Бір рулі елдің атағын шығарып отыр. Бір рулі елді. Ал енді мына кісі жаман болса, мен 10 жыл қаңғымас едім. Мүмкін адасып кетер ме едім. Әйтеуір айналып қазығын табады, жылқы қазығы, ат қазығын табады деп, 10 жыл жүрдім, іштеңке жоқ, Құдайға тауба.
мен балдарымды кім асырайды деген ойлар менен мине. Енді апамызға да Алла разы болсын. Төбеңізді төрден көрсетіп, ер деп сыйлап, басынан ақ жаулығын түсірмей осындай бір ақшашты әзиз анаға айналғанына қуаныштымыз апамыздың да. Енді ағыны қатты деген жерден тәлімі тәтті қыз алыпсыз сізде. Таңдауыңыздан шатаспадыңыз деп есептейміз. Апа, сіздің де пікіріңізді білейікші. Біздің атамыз жайлы не айта аласыз? Ер ретінде, отағасы ретінде қалай сыйлайсыз? Қариямыз екеуміз қосылғаны міне 58 жыл болды. Жастай келдім. Келгенде енді атам да ауру, енем де үлкен кісі екен. Төсек орным менен машинеге тиіп жіберді ғой әкем. Сонымен келіп, міне келін болып түстім. Аллаға шүкір, алдыға қарай ұмтылып мінекей. Екеумізде ешқандай ұрыс жанжал деген болған жоқ. Бәрекелді. Балалар туылып жатыр шетінен, 2 жасар, 3 жасар боп арасы. Соның бәрі өсіп жетіп, Аллаға шүкір, бірін бірі жетектеп, детсадқа апарады, мектепке барады. Соның бәріне 10 жыл бойы сыртта жүрді ғой. Сол 10 жыл бойы жүргенде балаларға қараған өзім 4 балаға. 4 бала енем мен 5 бала. Оны мал бар, не бәрі бар, қой да бар, сиыр да бар, жылқы да бар. Құс та бар. Соның бәріне қарап жүрсің ғой, аман есен соларды өсіріп жеткізіп, соғымды сойып жылда бала шағаға әнеке. Сондай жақсы өмір сүрдік жаным. Құдайға шүкір. Ұл дұяға, қызды қияға қондырдым. Немере шөберелерім бар Аллаға шүкір. Осы үш комнат үйге сыймай кетеді. Келіп бәрі ортасында екеуміз отырамыз. Мәз майран болып әне. Солардың қызығына қарап тоймай отырамыз жаным. Енді сон біраз өмір сүріп солардың қызығын көрсек деген жайымыз бар. Шалдың арқасында мына айбат қариямда енді бұлсының енді аты бүткіл Қазақстанға жайлы ғой. Құдайға шүкір. Бүткіл Қазақстанға. Сонысына рахмет айтам бұлсыға. Ешқандай нем жоқ. Айтатын. Қиянатым жоқ. Айналайын. Енді ауылдан кеттік, бірақ ауылға барғым келіп тұрады. Кенже баламыз ғой. Жазда, кенже баламыз. Жазда барып ана бақшасын егісіп, соның помидорын, қиярын бәрін еген, өзім егем соны. Ар жақ бер жағымыздың бәрі су. Жақсы жер біздің Еңбекші Қазақ деген ауыл. 5 жылдан 5 келін көрдіңіз, 5 қыздан 5 күйеу бала көрдіңіз. Көңіліңіз тоя ма бәріне? Тоя, тоя. Жақсы, Аллаға шүкір. Тапқан құдағыдағыларыңыз бар. Құдағыдағыларым бәйбат, бәрі жақсы, тауба. Жақсы, айналайын. Немере шөберелеріңіз көп іздеп тұра ма келіп? Ой, іздейді, іздейді. Әже, ата, қалыңыз қалай деп жандарым. Оған енді әбден сағынып тұрамыз, көрмесең. Кенже. Кісі енді өзіңізді алып алып жеке тұрып отыр ғой. Иә, жеке тұрып отыр. Жақсы, Аллаға шүкір. Он ұл қызыңыздың бәрі жаңағы Астанада биікке жоғары қызметке жайғасқан болса, атаның тілегі мен ананың дұғасы деп есептейміз. Дұрыс айтасыз. Сол тілек дұғаларыңыз таусылмасын, шаңырақтарыңыз шаттыққа бөленіп, шөбелілер топырлай берсін қасыңызда. Жақсылықтарыңызға келейік. Рахмет үлкен. Көргені көп кісінің көрегенділігі, еңбегі көп адамның қадірі артады. Бір киноның себебінен өмірін күрт өзгерткен Аллаға шүкірлер айтып отыр атамыз. Қиындығында, қызығында қасынан табылып, ол қыздың тәрбиесін бүтін етіп, үйінің түтінін түзу ұшырған Гүлжауар жарына разы екенін жеткізді. Ұлды ұяға, қызды қияға қондырып, қызметті атқардық. Бейнеттің зейнетін, еңбектің жемісін көрдік. Естелік толы өмірімді есіме алып отырамын дейді ақсақал. Киноның кейіпкері де, шаңырақтың егесі де, елдің ағасы да болып отырған ақ пейілі атамыздың ақ батасын алдық. Қадірі биік қарияларымыз көп болсын деп тіледік. Тілегіміз қабыл болғай. Аса мейірімді, әм қайырымды Алланың атымен бастайын. Балаларым, арбандарың абзал бос, алдарыңда ақжол бос. Тәңірім көктемде берсін, көктемде көктеніп, талаптарың көкке өрлей берсін. Дәурендерің сәнді болсын, ғұмырларың мәнді болсын, таңдарың азанды болсын, үйлерің қазанды болсын, шаңғарақтың шат күліп, дастарқынға жұрт жиып, осы жүрген қадамдарында да аман есен болуға Алла нәсіп етсін. Амин.